Видеомызды бастамас бұрын Балапанчик деген арнаға жазып кетіңіздер. Бұл каналда сіздер неше түрлі Майнкрафттан видеолар көре аласыздар. И бұл бала YouTube Biz деген проектте бар, және де Counter Strike, және де көп-көп тағы да басқа видеолар түсіреді. Так что, достар, ол бала спонсор жинап жатыр, ода 5 подписчикке конкурс болады. Сондықтан каналын үсті подписаться дегенді басып қояйық. Сілтемесі төмен. И біріне сәлем, достар, сіздермен Арма Блогер, және де бүгінгі видеода бізде выживание болады. Иә, выживание дегенде үйді салып, және де үйімізді сәндейміз, короче, иә. Ал енді кеттік. Ал енді міне бұл біздің үй. Бұл біздің үй болғанда енді бұл үйді мен толық бітірген жоқпын. Енді толықтап бітірсек. Так, біз бұл үшін бізге так өйстіп салып тастаймыз. Так, былай. Және де анау көрсетіп кетейін. Мынау кімнің үйі екенін білмеймін. Так, ар жақта тағы да бір үй бар. Әйтеуір, ана жақта тағы да бір үй. И мынау мен Аба Блогерс деген менің жан досым бар. Сон үйі, короче. И мынау менің үйім. И приватный аяқтан бастап, ар жаққа шейін істеген, қазір сол жақтан бастап мына жаққа шейін, короче, не істейтін боламын. Қалай айтсам болады? Ворота, иә, ворота. Воротаға қалай істейсеңіздер, мен міне онша ағаш тас пісіп жатыр. Тас піскен бір жер көрдім. Так, біз оны қазір полды істеп тастайық. Шатырын істеп қойған болатынмын. Көресіздер ма? Өтірік міне, өтірік істей саламын. Кәдімгі күйеулер санап істеп отырады ғой. А мен санамай ақ былай өтірік істей салдым. Өйстіп нормальный деп, типа. Короче. И қазір мына жақта да үй соғып тастаймыз. И бізге не керек болады? Бізге қайшы керек болады, иә. Қайшы не үшін десеңіздер, қазір оны көресіздер. Воротаға, иә. Иә, қазір көрсет. Так, мына жақта менің спальный болады. Мына жақта спальный. Так, ойбай, бітіп қалды блок. Мынаны алайық, міне. Так, мына жақта мен төсек, екі төсек болады. И мына жақта екі терезе. И үй нормальный деп ойлаймын. Именно үй кішкене нормальный болып шықты, иә? Үй кішкене нормальный болып шықты. Ал енді тағы бізге та ана жақтан мына жақта шөптер тазалап тастайық. Шөптер тазалап тастайық. Міне. Так, мына шөптер көрініп тұрған жаман көрінеді екен, иә? Так. Так, потом тазалаймын, тазалағым кетті. И бізге мысалы үйді сәндеу үшін, и бізге мынандай гүлдер керек. Осы гүлдерді тапқан болатын, тағы да аяқтап, міне ана жақта. Ана жақта тағы да гүлдер бар екен. Кеттік, сол гүлдерді алып келейік. О, мына жақта кучасы бар екен. Так, кучасы бар мына жақта. Қанша? Так. Жетеу болды. Бәрін алып кетейік, короче. Міне. Қайта алып кеттік. И бұны біз аламыз да. Бұны аламыз. Қазір көресіздер. Бұны мен істейтінімді. Бұны былай, былай, былай істеп қоямыз. Сәндеу үшін, нормальный көріну үшін де. Так, былай, былай, былай. И так, былай, былай, былай. И тағы да мына жақта ішу керек. Былай, екі. Прикиньте, достар, ровно келді, ровно. Ал енді бізге так, неғып бізге есік керек, иә? Бұл есікті мен алдында жасап, сундукқа салып қойған болатынмын. Міне былай жасай саламыз. Ал мына жақта дәу есік болады. Бұл дәу есікті біз сосын жасайтын боламыз. Бірінші бізге айтпақшы, не керек бізге? Бізге тамақ керек, тамақ. И менде қазір, мен алдында пещера қазған болатынмын, но алмас тапқан жоқпын. Зато мен көп не тауып алдым. Ана жақта верстакты қойсайық. Зато көп железо таптым. Так, мына жақта қой, мына жақта пеш қою керек. Не потом қойсам. Так, мына жақта аламыз. И, достар, былай істейміз. Так, былай, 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 былай. Былай, былай, былай. Былай, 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 былай. Былай, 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 былай. Так, так, мынаны былай қоя салайық. И мына жақтан. Так, бізде бітті, как раз ровно болды. Мына жақтан тағы да бір тас шығады қазір. Алайық. Мына жақтан тағы бір тас и аламыз. Мынаны былай, былай салайық. Болды. Енді біз вартамызға жасауға кеттік. Айтпақшы, факелдер қойып шығайық, факел. Факелді былай и былай, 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 былай. Как раз, как раз келді факелдер. И мына жақта, достар, біз аламыз да топормен мынаны ұрып тастаймыз. И былай, былай, былай астын өйстіп. Так, енді былай, былай. Есік мына жақта болса, так, 1, 2, 3, 4-теу. Мына жақтан болады. Так, міне мынау біздің досымыз Аба Блогерс деген. Қазір енді бізге, так, приват, приват қайда? Так, приват бізде, міне, мына жақта екен. Былай, былай и былай. И мына жақтан біз былай соғып кете береміз. Міне өйстіп. Так, как раз. И міне, достар, как раз келді деп ойлаймын енді қазір күтетіңіздер. Мына жақтан былай салайық. И біз не кеттік? Не үшін? Қайда? Қайда десеңіздер, біз мындай листья алуға келеміз. Так, бұндай листья тез-тез алынады. И және де қазір бұны біз вартаға істеп қоямыз. Так, мынау шаштарын алып кетейік. Так. Так, қанша болды бізде уже? 42 болыпты, иә? Тез. Так, бізге 62 стак керек. 64, 64 деме. Уже 64 болды. Так, енді, достар, біз, так. Так, енді ана жақта, ойбай, лагерь кетті. Так, бізде уже көп болып кетті, кішкене. Достар, бізге жеткілікті, уже жеткілікті. Ей, алсайық бәрін. Қайшы сынғанша, давай, сынғанша. Бітті, сынды. Ал енді біз бұны аламыз да. Так, былай, былай, былай. Өйстіп кете береміз. Міне. Өйстіп, өйстіп әдемі болады деймін. Кішкене дауысын азайтайықшы. Звуки қатты шығып кетті ғой дауыс. Бәсе, енді нормально болды. Так, біз бұны, мына жақтан ұмытып кеттім. Ой, мой. Так, былай. И мына жақтан былай істей берейік. Прежде чем, деймін. Так, былай істей береміз. О, бізде уже қанша болып кетті, достар. Бізде көп болып кетті. Так, мынау не так? О, как раз. Былай істеп отпаймын, как раз дайын тұр. Міне. Так, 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 ана жақтан былай істеу керек. Ол үшін қазір біз былай шыға саламыз. Как раз тастарымыз дайын тұр. Бұл тастарды қайтадан біз андай істейміз, кірпішті. Кірпіш, так, мына жақтан былай. Так, істедік. Енді қайтадан жауып қою керек. Жабу үшін бізге, конечно, доска керек. Доска, досканы бұл аламыз да жауып қоямыз. Енді қайтадан таспен есіп сереміз. Так. Так, бізге тас жетпей жатыр, тас, достар, тас жетпей жатыр. Ал біз тасты, конечно, қаяқтан аламыз? Конечно, пещерадан аламыз. Ал пещерадан алу өте оңай. Тастарды сыпыра саласың и болды ғой. Бізде кирка бар ма? Кирка кіші сынайын деп қапты. Кирка жетеді деп ойлаймын, енді шыдайтын шығар. Менің киркам железка, железный. Так, опа, как раз міне. Так, енді біз киркамен аламыз да, так, тас алуға барамыз. Тас, міне, как раз мына жақта жетіп жатыр. Тастар деген жетеді. Так, ой, бұл тастарды еще пісіру керек, оғанша көп уақыт кетеді. Ал достар, біз оған шейін пісіп болған шейін пауза қоя тұрамыз, сол кезде видеомызға ораламыз. И достар, міне біз келіп қалдық. Ал енді біз міне керекті заттарды жинап алдық, и міне осындай тастарды жинап алдық, короче. Иә. Ал енді кеттік, соға бастаймыз. Так, так, міне осылай. И осылай. Так. Мыналарды былай соқсайық, ана жақтан осылай. Так. Біз енді воротаны соғып болдық уже. Міне болдық. Біз достармен уже ворота соғып болдық. Так, ал енді бізге не істеу керек? Бізге енді, так, мына салып қояйық. Ал енді біз зачарованный зат не істейміз? Зачарованный нәрсе болады ғой әйтеуір. Осындай жасап қояйық. Міне. Дайындап қойған болатынмын, дайындап қойғам, короче. Жасап кеттім. Міне, ол жақтан зачарованный етуге болады. Ал енді бізге не істеу керек? Ойбай, шыға алмай қалдық қой. Ей. Қалай шығады мына жақтан? Байшысы. Ал енді достар, бізге енді сіздерге бір нәрсе көрсетемін. Бір тип секрет емес енді, міне осындай бір зат, короче. Қалай істесем болады? Қалай істесем болады деппін ғой. Так, міне бізге ол үшін мынау керек. Так, міне. Ал міне енді тағы сіздерге бір керемет бір есік көрсетемін. Осындай. Так, мынаны киркамен алып есітсек. Так, көріп тұрғандарыңыздай міне осындай есік шықты, әдемі. Ал тағы да мына жақта орындықпен, ой. Мына жақтан былай орындықпен істеп қояйық. Так, ойбай, шөк. Так, мына жақтан былай қазір. Так. Міне, ортасы осындай. Типа почти диванды. Былай отыра беруге болады. Міне. Міне как раз отырмын, өйстіп. Ал енді, так, біз енді тағы да осындай ворота жасау керек бізге. Так, абсолютті аламыз. Міне жасадық. Ал енді қайтадан саламыз. И бізге енді тағы да сыртқа бару керек. Сыртқа бару керек. Міне. Осы жолда Аба Блогерс деп қойған болатын. Еще мен мына жақта негізі приват ана жақта тұрған, мен кішкене заборды былай жылжыттым, өйткені Аба Блогерстің бірдей болсын депті. Короче, немізді, иә, түсініп тұрған шығарсыздар. Короче, болды. Енді міне. Так. И міне достар, біз үйімізді сәндеп әдемі қылдық. Ал енді так, төбесін жауып қойық. Или жауып. Так, міне достар, міне өте керемет үй шықты деп ойлаймын. Сіздермен міне керемет ворота. Енді достар, видеом соңына жетті. Көргендеріңізге көп-көп рахмет. Сіздермен болған мен Рома Блогер. Және де арнаға жазылып, видеоға лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Және комментарий жазыңызды. Келесі видео бізде көрерміз не болатынын. Мүмкін менің ресми парақшамда опрос болып жатыр. Сол жақта қайсысы көп болады, соны түсіретін боламын. Ал енді достар, қош сау болыңыздар. Love is you.